Нені түсіреді? Распаковка Ну, дейді пожалуйста, осындай. мама, ашыңшы. Ажардың туған күніне орай Каспийдан осындай подарок заказ бергенбіз. Мынаның ішінде сенің подаркың. Иә. Ажар, давай мынандай. Но мен Бүгіннен бастап, ертең Ажардың туған күні, бүгіннен бастап Ажарға біртіндеп сыйлықтар сыйлайтын боламыз. Бүгін Жаңа бізге Кувайт әкеміз келді. Ажарға Иә. Әдемі көйлек берді. Оны қазір сосын көрсетемін. Аха, оны қазір көрсетеміз. Ал қазір бірінші, давай, біреуін ашыңдар. Мынау чуть-чуть ашық тұр просто. Аха. Наками! Куроми. Ертең Ажардың туған күні Куроми стилінде болады. Күтіңіздер, бұл өте күшті болатын сияқты. Мен Аха. күшті болады вообще. Өйткені біздің анамыз күшті жер жалдап алған. На тумбочка! Трубочка бар екен ішінде мынау. А, ысқыратын. Деп ысқыратын. Аха. Еще стаканчик. Ол не ол? Ол не ол, Зене? Мындай. О, стакан және вилкалар, шанышқылар, Тарелка. тарелкалар. Мама. Я, у, ысқыратын ол. Қайсы? Мынау не? Я басқа киетін колпачоктар білмеймін, ашшы ол не? Вот шарик. Мен ойлаймын, что вот шарик. Ал мен дастархан сияқты бірдеңе деп ойлаймын. Мен де. Немесе андай сервировочный нелер болады ғой. Астына жаятын. Сондай нәрселер ма? Мен пока аша. На Иә. стаканда аша берем. Жоқ, ашпа стаканды. Иә, дастархан ба мынау? Ой, бұл не? Мама. А, мен түсіндім. Осы бір стол бар ғой, и потом мынаның ортасына бүйтіп қоясың. А, сондай Сондай ма? ғой. Қызықты, қызықты. Ана колпачок. Иә, ол колпачок. Иә. Аха, жарайды, мынау типа дастархан. Тағы не бар ішінде? Анау не анау? Мен ойлаймын, что ол менің крови бутылка. Жоқ, мынау не, мынау, мынау кімнің қолында міне? Мынау Күштілер. Ашыңдар. А, салфетка. А, я салфетка. Қане? Иә, салфетка. Иә, енді болдық нені. Өте қызықты набор екен. Енді келесі. Мен аны ойлаймын, что бутылка. Иә, сыртынан оқып алған шығарсың. Я мен сыртынан оқып алдым, я. Сыртынан оқып алды. Мені бутылка. Бірақ мен білмеймін ол қандай бутылка екенін. Түсіндіріңіздер. Осы бутылканы көру үшін сіздер обязательно подписка, лайк Подписка, лайк. Және колокольчикті басуыңыз керексіздер. Иә, Сіздерге 5 секунд береміз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Үлгердіңіздер ма? Біз енді ашатын боламыз. Если подписка баспаңызсаңдар, мен сен тун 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 сауды шақырамда, ол сендерді ұрсайды. Ол кім ол тун тун сахур? Иә, мен кімдердің, я сендердің несінен көргем, дубинка сияқты бірдеңе екен, иә? Иә, тун тун сауы шынымен де келді. Давай, аш, Зене. Айтпақшы, Не бар? Сина Влог каналына да тіркеліп қойыңыз. Oh my God, Ойбай, не? Oh my goodness дегенді қайдан тауып алғансың, жаным? Oh my gosh деген ба, типа? Да. Аш өзің. Әкел, ашып бер. Мә, күшті ғой мынау. Мен білдім, что коми. Мен білдім, что коми. Вау. Вау! Ертең менің туған күнім, мен Міне, одноклассник. бұл Ажардың бірінші сыйлығы. Әлі туған күн басталған жоқ. Бірақ Ажар уже сыйлықтарын алып бастады. Келіп, ашып беремін. Құдай ай, АСМР, АСМР. Можно мен бұны қарайыншы? Бәрі сендер толком толком білмейсіңдер. Е, достарымызға көрсетіп алайық. Вау. Вау! Вау, екі бірдей несі бар, иә? Трубочка и потом былай табылады. Былай да ішуге болады, трубочкасымен де ішуге болады екен, иә? Иә! Сосын не бар ішінде? Бірдеңе бар ғой, асатыны бар, иә? Иә. Қарашы. Тоқта берші. Біз білдік, мынау ерекше ашылады екен. И ішінде трубочкасы бар. Көп. Ой, осылай өстіп не істейді, таласады өстіп. Мына жақта донник. Иә, бұл крышкасы басқаша екен, біз түсінбеппіз. Домалақ жағына ол су толтыратын, трубочка ол ішетін жағы екен. О, міне. Сосын екі жағынан осындай иыққа ілетіні бар, иә? Не ғой? Олай емес, олай емес. Фу, Берші. Регулироваться етіледі. А, все, я поняла. И екіншісі. Та олай тартпайсың, осылай тартасың. А, Сосын регулировать етесің оны. Ей, бос. Ұзартсаңшы енді. Ми, ми. Мен аша алмадым ғой. А, всё. Қалай, Ажар, ұнай ма? Я ұнайды, бірақ аша алмай. Үйренесің. Төменге басасың ғой, төменге, төменге. Мынаны не, мынаны бүйтіп төменге бассаң, ашылады, иә. Болды ғой уже. Все, келесі. Ал, келесі. Ал енді біз күтпеген жерден Кувайт әтесі келіп, сыйлап кеткен сыйлығын көрсетеді Ажар. Көрініпті ғой. Иә, әдемі көйлек алып келді. Үлкен еще ол ауыл. Қане, шығара қоялы. Екі. та да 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 Осындай әдемі, арты регулироваться ететін әдемі көйлек. Енді мен Кувайт тәте Ажарды «менің принцессам» деп еркелетеді. Менің принцессама принцесса көйлек деп осындай шлейфі бар артында көйлек алып келді. Енді киемін. Уа, қандай күшті! Ана Зейненің жатқан қарашы. Ух ты, қандай керемет! Артын қара, жүрші. Ал, принцесса сияқты. Ойбай, мен жүргенде сенің артқа неңді көрсетейін десем, Зейнеге қарата жүр. Ал, мінекей, осындай шлейфі бар артында, ұзын, осындай әдемі көйлек. Рахмет, Кувайт әтесі, күшті, е, көйлегің. Неге? Өте әдемі, рахмет. Бұнымен біздің распаковкамыз әлі біткен жоқ. Алдыда тағы да видеолар болады. Ажардың туған күніне орай біздің каналымызға жазылып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Сіздерден Иә, қолдау күтеміз. Сау болыңыздар. 10 миллион подписчик жинасын. Аха, иә, 10 миллион подписчик бір дегенде. Бір видеодан көп подписчик. Аха, жақсы, сау болыңыздар.